Al Алматы облысынан Қарасай ауданындағы жер дауының шешілетін түрі жоқ. Әйти ауылы маңынан жер телімдерін сатып алып, алданып қалған халық аудан әкімі Амангелді Дәуренбаевтан үміт күткен еді. Ал ол болса, мәселені шешпеген күйі мәжіліске депутат болып кетті. 2013 жылы шығып күшіне енген сот шешімін орындаудан бас тартқан Қарасай ауданының әкімдігі жоғары сотқа шағым түсірген. Үш айда ешқандай жауап болмағанын білген наразы халық әкімдікке тағы жиналды. Соттың шешімі бойынша берілген жерде біз протокол собрания жасалып, протокол составить еттік та халыққа бөліп беріп жатырмыз. Вот. КХ бойынша әр адамның жеке басына. Вот. Солай бөлеміз де, енді әр адам жеке жерге өздерінің жерлерін қоршап, үй сала бастайды. Үй сала ма, жоқ, шаруашылық жасай ма, өздері білсін. 187 жер телімінің мемлекеттік актісін қолына алған Ерменбаев мырза халыққа тиісті жерлерін бөліп бере бастаған. Барлық заң орындары мен құзырлы мекемелеріне кіріп шыққан ол ақырғы үміт жаңадан тағайындалған аудан әкімінде дейді. Ал әкімдік өкілдері бұған дейін берген жауаптан басқа ештеңе айтпайды. Осының алдында жиналған наразы халықты мәселенің шешілуі мүмкін емес деп шығарып салған. Тиісті адамдар өзінің жазасын алды. Ол алтынның жерлері елді мекен жеріне кірмейді. Жер кодексінің 102-ші бабының 1-ші тармағына сәйкес жер телімінің елді мекен жеріне кірмесе, оларды өзіне қосалқы шаруашылық жүргізуге тыйым салынады. Ол ауыл шаруашылығы жерлерінің мақсатында жерді қабыл игере берсін болды.